Отандық танымал әнші Абай Бегей әйелі мен жаңа туған қызын перзентханадан шығарып, үйіне алып кетті. Жақында ғана шоу-бизнес жұлдызының отбасында алтыншы сәби дүние есігін ашқан болатын. Абай Бегей жас келіншегі мен қызын перзентханадан шығарып алуға жалғыз өзі бармаған. Маңызды күні өнер иесін ең жақын адамдары қолдап, әрі құттықтап барған. Әншінің қуанышына туған-туыстары мен бірінші некеден туған қыздары ортақтасқан. Жиналған көпшілік жас анаға гүл шоқтарын тарту етіп, өз ақ тілектерін айтты. Қуанышты шараға эстрада жұлдызының тұңғыш қызы ғана келе алмаған. Ерке Абай қызының өзі де жақында ғана екінші мәрте ана атанған болатын. Ол сәбиі тым кішкентай болғандықтан отбасылық қуанышта бола алмады. Абай Бегей әйелі мен кішкентай қызын үйге қалай алып кеткенін барша желі қолданушыларына көрсетті. Шоу-бизнес өкілі перзентханадан шығатын күні түсірілген видеоны өзінің Инстаграм парақшасында жариялап қойған. Онда алтыншы рет әке атанған әншінің бақыттан басы айналып, қатты қуанып жүргенін көруге болады.